Шымкенттегі Жұмат Шайын атындағы драма театрында тұңғыш рет өнер ордасының мұражайы ашылды. Бұл игі іс халықаралық театр күніне орай жүзеге асты. Тарихы 1932 жылдан бастау алатын өнер ордасы шежіреге тұнған. Көне суреттердің не бірі бар? Құнды құжаттар талай деректерден сыр тартады. Костюмдердің де бүккені көп. Маржан Жұрабайдың бейне материалында. Театр шаңырағының еңселі ғимаратқа қоныс аударғаны кеше. Мұнда көрермендер үшін 500 орындық үлкен зал бар. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың да кіріп шығуына қиындық жоқ. Барлық жағдай ескерілген. Екі лифт жүйткіп тұр. Көненің көзінен қол үзгісі келмейтіндер үшін ендігі жерде мұражай ашылды. Ескі театр туралы естеліктердің де табы бар. Осы арманды іске асырған басшының бір үлкен игі тірлігі бастапқы қадамы. Барлығы баянды болсын. 8 театрдың қызметкерлерінің барлығына біз творчестволық табыс дейміз. Үлкен бектен көрінісін. Біз енді елге қызмет жасайтын болған екен. Көрермендерді жақсы қойылымдармен, жақсы спектакльдермен қуанта берсін дегіміз келеді. Осымызды көп көрмей, коллектив аман болып, ұжымымыз аман болып, бірлік болмаған жерде тірлік болмайды, творчество болмайды. Енді бірлік керек, тірлік керек. Творчестволық табыс болу үшін дейтін күн-түн барабар, мынандай театрды, жаңа театрды ашқаннан кейін жұмыс істеу керек. Заманауи өнер ошағы кеңейіп, театр әрлене әсемдене түсті. Қара шаңырақтың 80 жылдық тарихын қамтитын алғашқы театр мұражайы облыс әкімі Асқар Мырзахметовтің бастамасымен дүниеге келген. Игі іске ұжым разы. Тарихтан теберік болып, келешекке жол табар дүниелер молайсын деп отыр. Маржан Жорабай, Талғат Елеубеков, Бағдаулет Разақ, оңтүстік ақпарат.